Ассаляму алейкум, урметли телесержилер, миле телеканалының эфирінде хабарлер вақты студияда мен Алиме Кайбулаева Чалшан вебасом кедеселернен танышы темас. Ислямдерек районның Кучук-Келичек және Ореховка көнде сәкенлер 15 ел девамында газсыз яшайлар. Кезлевде мескен коммуналь хожалық хызметі бойынша конференция олып кетті. Кырымда келечек елның соңына қадар 285 бақуф камераларыны ерлештіреджеклер. Бұ ведігер мәлімат бізім яйнымызда. Бүгін Ахмеджит Шер Шурасында Шер Мемуретнің муавинлері тайынленді. Бірінші муавины оларақ Ирина Бойка. О Ахмеджит районның мемуретнің елбашшысы еді. Дигер муавинлер оларақ есе Сергей Крутюк, Валерий Гуменюк, Анжела Николаенко, Инна Смаль, Софья Баталова. Сергей Крутюк, Анжела Николаенко ве Инна Смаль Эвель тевлет мемуретінде чалышқан эдлер. Софья Баталова есе қырым вице-премьеры Виталина Хлопинның ярдымчысы еді. Такое дружное голосование. Думаю, что та команда, которую все мы представили, она сбалансирована. Есть люди новые, есть люди, которые работали уже. Есть очень опытные, как глава Симферопольского района, которая поможет принести нам свежую кровь в работу. Готова на совместную работу на благо жителей города Симферополя. О моей работе, наверное, вы знаете. Я думаю, если вы шли на сегодняшнее заседание, промониторим информацию, которая есть про меня. Мы добросовестно с командой администрации Симферопольского района работали на своих должностях. Также добросовестно я буду работать на благо жителей города Симферополя. Бунен бірабір Ахмеджит мемуретінің башы Игорь Лукашов шерінің баш мемары Васфесіне инсанны қыдырам. Ярыш бірқаш намзетлерінің пейда олынвындан сон илян етлежек. Келішкен инсанны да тапмадық дей мемуретінің башы Игорь Лукашов. Бұл вазифені қырымдан тыш яшаған инсан еда әте білем. Хатырлатамыз әвель Ирина Иванова баш мемар еді. Ахмеджитеки Толстова соқағында коммуналь ағыларының денгішмесі екулене буақта бүгін шер мемурет елбашшысының муавины Сергей Крутюк хабер етті. Ойынды қайдетті ки еларының четінде обалы құрыжылық шөплюклері борчоқырақтаки япық полигонға еланылмақ керек. Бұл соқақта коммуналь ағыларының денгіштірілмесі майыс айының ортасында башланды. Ислямтерек районының Кучук-Келичек және Ореховка көнде сәкенлер газсыз яшай 15 елдан берлі оз күчлерінен газ кечірмеге тұрышалар. Бұл проблема қында бізі мұғбермас Лиля Виджат біле. Но мы просто хотим достучаться до тех людей, чтобы нам пришли и помогли. Кучук-Келичек және Ореховка көнде газнен бағлы проблемалар чоқтан берлі башланды. Ерлі сәкенлерінің айтқанларына көре оларының көйіні ұнуттылар. Бүгінгі күнде олар одуын яқып қызын алар. В этом году хотели газ проводить, заплатили, договор составили, все деньги отдали, которые собрали, ну и сколько лет. Вот. В этом году и на зиму ничего не смогли купить, и нету денег. Газ кечірмекні өз бойнына шахси бір шыркет алған адам. Сентябр бір күні үшлер башламақ керек адам. Ама әвлеріні қыздыруф месімі келді, газ ісе пейда олмады. Сакинлеріні ісе одуын ве көмюр алмаға паралары йоқ. Здесь у нас вообще стояла печка. Общий дом ею обогревается. В этом году ее разобрали. Я не знаю, что мы будем делать. Потратили деньги на отопление, отдали на газ. Все. Кучук келечи, яни Ореховка көнде тек мына бойле труба газ ақында андыра. Оны 6 ел әвелсі ерлештірділер. Ерлі сәкенлер яқын вақытта газ системасы чалышы башлар деген үміттелер. Ерлі сәкенлер анлашма бойынша ел бойы кечіжек боруларыны алдылар. Оларының көйіне қадар магистраль боруны кетірілмесіне ұрыштылар. Шөчіклеріні қойдылар, 80 бендензеде пара атолядылар. Бұтын весіқаларына азырладылар. Ама бұл шейлер азылық әтті. На сегодняшний день проблема пришла к тому, что нужно уже копать по улицам. Это нам пока что не удается. Мы бы хотели вот найти какой-то общий знаменатель для того, чтобы это все перевести в нормальное, в правовое поле, бесконфликтно газифицировать наше село. Көш орасында бұл меселені раат анлаталар. Кучук-Келичек көю газнен темын әтележек ерлер лейхасында бар, дейлер. Газификация будет проведена в 2018 году. И не только вопрос о подводящем газопроводе, но и разводящий по населенному пункту. Нам предоставляли проекты генпланов, где уже нанесен этот газопровод
Поэтому работа ведется, и мы уверены, что она будет реализована. Ислам Терек районында бутун койларны газнен темын этмек программасы бар. Якарлықны келеджек сене берілмесі планлаштырыла. Лиля Виджат, Эрвин Эмиралиев, Миллет үчін. Бүгін Миллет телерадио шыркетін Америка Кошма штатындан галерист Хосейн Фармани зерет етті. Белі Америка фотографы телеканал Хадимлері Иле Коршта. ОМД зимани видеон атылған студия Иле таныш олмаға имкен берілген үшін тешекерлеріне білдірді. Очень приятно видеть современную студию, которая оснащена самым передовым современным оборудованием и высокого уровня профессионалов, которые работают здесь. Мои друзья татары будут очень рады увидеть тот уровень татар, которые живут в Крыму. Хосейн Фармани матбуат конференцияда иштирак эткенде кайдетти ки, Кырым техасыслары эле фото саасында чалышмага азыр. Бунен берабер конференцияда халкара фотографлар аракетинде иш бирлик мунасибетлери актада музакере этилди. Кезлевде Мескин коммуналь хожалык хизмети боюнча конференция олуп кечти. Коршув мевзусу оңайтылышы муэттини яратмак болду. Музакере ачык микрофон шеклинде олуп кечти. Арзы Хасьянова буакта тарип этти. Ярмаданын территориясында шер этраф муэтіне онайтылы этмек бойынша программа амельге кечіріле. Программанын эсас меселесі бала медаларының парковка, вепарковкаларының янында тікленілмесідір. Бұ мақсадларға тек бусене федераль бюджеттен 400 миллион рублей айрылды. Бұ параларына Қырымның 16 беледесіне масраф етежеклер. 200 миллиондан зиеде пайтақтың абаданлышуына айырдылар. Симферополю повезло. Львиная доля средств направила 7, почти половина. 200 миллионов рублей предоставили Симферополю, которые они потратят на 22 двора и три общественные территории, и четвертая у них, конечно, парк Гагарина. Субъект мейданында мемориат башлары бу программаның амелге кечірілмесі бойынша тәжірибелер іле палаштылар. Мескен коммуналь хожалығының назыры Мария Горбатюк эпосы штракчілеріні кескін мәселелеріні музыкере етмеге чағырды. Нам не хотелось бы провести вот данное мероприятие ради галочки, совершенно не для этого, а как раз для налаживания взаимодействия между министерством и муниципалитетами, теми, кто на местах ведет эти проекты, кто занимается и кто несет ответственность за комфортную жизнь своих жителей. Федераль программаның нетижелеріне 2017 сенесінің декабрь айында сесілендірі жеклер. Бұнен берабер 2018-22 сенелерінде шер мөлтінің абаданлаштырылмасы бойынша яны программаны қабул әттілер. Бұна 3 миллиард рублей айрылажақ. Нетижеде 2022 сенеге қадар Қырымда 176 аз бар ве 106 жима территориясы абаданлаштырылажақ. Лиля Виджат, Арзы Хасьянова, Иван Евдокимов, Миллет үчін. ГИБДД хадимлері светофорлардаки ешіл оқы шаретіні не вақыт алачақларына тариф әттілер. 1,5 ай девамында Ахмеджитте ешіл оқы шаретлеріні қошма секцияларға деңіштірежеклер. Бұақта Ахмеджитте ки матбуат конференция кетшатында ГИБДД дәресінің елбашчысы Анатолий Борисенко хабер әтті. Хатырлатамыз, ешіл оқы шаретлер Қырымда Украин девірінде ерлештірілген әділер. Бұй шарет кедер арекет олмағанда қырмызы ұшықта оңға айланмаға рухсет бере. Русияда йол арекетінің қайделерінде есе бойлы ишарет йоқ. Анда қошма секциялар ерлештірілі. Қырымда кележек елінің соңына қыдар 285 бақуф камераларыны ерлештірежеклер боқта бүгін матбуат конференцияда хабер әтілді. Қанун бозжылар иле насыл күрешмек керекле ақындайын вераблезес тариф әтежек. Қырымда йол арекетіні бозғанлар іле фуаль күреш башланды. ГИБДД хадимлерінің сөзлеріне көре, шерінің эпсі көшелерінде полислеріні қоймақының чарисы йоқта мамшының үчін жүмкіретте камералар ерліштірмеге планлаштыралар. Определился победитель, который будет в дальнейшем заниматься фото-видеофиксацией и согласно технического задания 285 камер, которые будут установлены у нас на территории Республики Крым. Сразу скажу, что камеры будут установлены в тех местах, где это определено было в госавтоинспекции, на аварийно опасных участках и в местах концентрации дорожно-транспортных происшествий. Қырым пайтақтының сакинлері бойлы денешмелерге қуваналар. Жумхуриетімізге бұчоқтан етішмейді, дейлер олар. 2014 сенеден берлі арабаларының сайсы артты. Көпір ашылған сон вазиет да зияде кергенлеше біле. Нормально. Я за. Обгоняют. Нарушают, пьяные ездят. Это будет конкретно. Не испытываю никакого дискомфорта по этому поводу. Я особо не нарушаю. Ездю нормально, в основном с детьми. Только за, конечно.
Надо следить, смотреть. Если будут следить, значит, будут аккуратнее ездить. Очень хорошо. Пускай фиксируют. Может, меньше будет дорожных происшествий. Вокзалда бойле камералар алты дане. Пайтахнын башка тарафларында олар да аз дегел. Бирхач камера шеринин чыгышларында. Оларнын эксериетти да чалышмай, ама бу вакытынча. Камералар Киевская сокагында Валиманы тарафтан шерге келген йолда Николаевка айланма йолунда Учдане Доброе вадисинде бир молодежная койнде ве бир дане ажыкал койнде. Олар эпсы буюк сурат эле кеткен айдапчыларны кайд этеле. Правила одинаковые для всех, правильно? Ну, что нарушил, пойди заплати. Я считаю, что очень хорошо. Попадал. Вот уже на грейсе попал, превысил скорость. Все, уже заплатил и сплю спокойно. Там знак 40, а я ехал около 80, ну, более 40 км в час, 1000, а за 20 дней заплатил, ну, в течение 20 дней заплатил 500 рублей и все. Бундан ғайры ГИБДД идаресінде эпсы хадимлерге джеп камераларыны сатын алуныбы бақыла. ГАИ хадимы или субетны айдавджи шимделек телефонға яда камераға чықара биле ГИБДД хадимлеріне да япмак мүмкін. Кырым Жумхуретінің 2017 сене халқ участковый оларақ ічкі районындаки участковый белгіленді. Эң яқшы участковыйны Кырым Жумхуретінде ічкі ішлер назирлігінің ресми сайтында рейберу бойынша сечілді. Эң чоқ рейны ічкі район полисының капитаны Энвер Аблемитов қазанды. Йолбашчы вейждешлер участковый ақында тек яқшы сөзлер айталар. Озу Энвер Аблемитов есе балалықтан бойле іште чалышмаға арзу еткенін білдірді. Детская мечта была быть сотрудником полиции, помогать людям, нести свою лепту в общество, помогать защищать общество от противоправных посягательств. Юзге яқын ренкле веземаневине шырлер Карасу базардаки дорт санлы мили мектебнің фондларына толдырды. Кыметлі бақшышларына тәлебелерге Исмаил Гаспринский адлы медиа меркезінің хадимлері эди еттілер. Балларда бірқач китап мүйліфлері или субетлешмек имкені бар еді. Тәпсілетлі және бетекелев қамызда. Кырым татар классиклерінің китаплары зиманеви язычылар, кырым халқыларының мәдениеті ве тарихы, ве аттар рус масалларының кырым татар тілінде факсимил нәшірлері. Бұнен бір сырада халқ масаллар ве икеелер. Эндеден бұ китаплар мектеп китапханесінің фондларыны толдыражақ. Мен білесем тәлебелерімізде ана тілімізні теренде огринмеге да имкен олар, ве іште дерслерде ожалар бұ китапларыны қоланырлар. Чоқ сағ олсынлар. Тәлебелер үчін китапларының тақдымнамесіні мөэліфлер, мәрирлер ве мұхбер лер откердилер. Кырым татар шайыры публицист Аблезис Вилиев баларга ос эсерлерни окуды. Да да сынырсыз алем Исмаил Гаспринскийнин ижадынен баглы макалелер адлы яны китап эле таныштырды. Я наконец-то познакомилась с этими авторами. У них очень интересные произведения. Я их читала, а теперь я с ними познакомилась, ну, как бы наяву. Карасу в базар мектебінің тәлебелері мемнюниетнен севілген мөліфлер или субетлештілер. Оларның яны эсерлері или таныш олдылар. Чоқ сағылыңыз айтмақ істейм. Мен китапларыны пек бегендім. Ве теже оларыны оқымақ істейм. Конушма девамында туған тіл мевзусы ақында да сөз жүрсетілді. Тәлебелеріні да да чоқ қырым татар тілінде китапларыны оқымақ ве милли нәшірлерге абуне олмақ дәвет етілді. Шулерде бу матбуатта нелер язылганыны меракландырмак, талебелерини хусусан меракландырмак ве олар үчүн о неден пайдалуу болганын аңлатмак ве бу абонежилерибиздин сайысын арттырмак. Русияда туган тилде эдебият нешир этилүүбү боюнча девлет программасы олганы үчүн Исмаил Гаспринский адына медиа меркез 2 жылдан зияде вакытта 10 000 акын нуска китап басылды. Олардан 7 000 кырым окуу муэсселерге берилди. Мен белгилесем билим расимлер башка мектептерде да болуп кетсе, жашайышыбыз да жарашыр ве шең күзел болур. Биздин чыгаран продукциямыздын максаты бу халкка барып жетмек. О халкка барып жетсе, халк о китапларды көрүп, окуса, билсе, ондан биз гурурланар. Хатырлатамыз, Лейха Исмаил Гаспринский адына медиа меркези ве Девлет Милетлер Ара комитетинин кол тутуу эле өткөрүлө. Айнын сонуна кадар медиа меркезинин хадимлери Ахметжит району Булганак көйүндө ве Кезлевде жерлешкен милли мектептерди зиярет этмеге планаштыралар. Айша Шулакова, Мухаммед Нестуров, Милет үчүн. Пхеньян ядер силясы акында субет кечирмеге истемей, бу ведигер эсас вакыя адиселер акында Лейла Виджат тарифетежек.
Пхиньян узексилясы ақында музыкерелер алып бармаджақ. Она бусиля корчаланмақ ішін керек. Буджан саклама меселесыдыр, деді Кореяның тышқы ішлер назыры Цой Сон Хим. Дүнеда олып кечкен адеселер бізні бұл фікірде дақы велештіре. Ихтималы олған ұжымлерге қарышылық костере білмек үшін бізге узексиля керек, деп айты Цой Сон Хим аспада олып кечкен конференцияда. Русия дипломатлары бірлешік милетлер тышкілятында болунған Америка тымсылжысының қабатлавларына жевап берділер. Русияның Америкадаки елчілігі бірлешік милетлер тышкілятында болунған Америка тымсылжысы Ники Хейлінің қабатлав сөзлеріні рет атты. Ники Хейли Русия кечкен сене Америкаға қаршы дженг ачқан кібі сөзлер айтқан ады. Америка тымсылжысы башқа девлетлерінің сайлавларына қарышмақ Москваның силясы олды, деді, ама бұл сөзлерге ешбір избат бермеді. Русия пасы тымсылжыларының дискриминациясы бойынша қасиет білдірді. Сергей Лавров Европа шурасының башы Турбьерн Ягландан олған көрішуінде пасыдаки Русия мебуслары еле олған вазиетке Москва қасиет еткенін білдірді. Ама Москва олған вазиетнің еріне кетірмек үшін япылған әрекетлерге бұйық қиымет кесе, деді Лавров. Владимир Мединский юқары аттестацион комиссиясына доғруве тушынылген қарар қабул еткенлері үшін тешікірлеріні білдірді. Онда Невел комиссия Маариф ве өлім назылігіне Мединскинден доқтарлық илми унванны алып ташламымаға тевсиетті. Яқын вақытларда бұ идаре комиссия чықарған қарарға бинайын эмир азырлайжақ. Бұ висіқа Мединскийнің унванны тамамен пектежек. Запорожьяның меркезінде патлав юз берді. Вақия бүгін Сабамескен районда бір машина янында олып кечті, деп хабаретелер Украин күтлеви хабарлер басталары. Машинаның көпчеклері кесілген ве оларның ішіне патлав моделер қойылған. Патлав нәтижесінде кіріш пенжерелері сынды ве машина зарар көрді. Бұл машина шымдыге қадар ерінде тұра, деп хабаретелер мұхбирлер. Полис хадимлері тешкеру фишлеріні кечірелер. Зарар көргенлер ақта мәлімат жоқ. Белі қырым татар ресамы ве қойымжысы Изет Аблаев 78 яшында бұ дүнияны терк етті. Қырымда нам қазанған ресам мили қойымжы санатының жанландыруы іле фаал іштірак етеді. Дженазе бүгін Ахмеджиттеки Марина микрорайонында Ешіл соқағында олып кечті. Қырымның медени мирасының сақланмасы бойынша Девлет комитеті Таврида трассасы құрылған бөлікте таш көпірні белгіледі ве оны медени мирас объектлер жедвеліне кірсетті. Бұл уақытта медени мирас Девлет Қайдетов бөлігінің елбасшысы Андрей Филатов хабар етті. Енді бұл көпірге статусын бермек ве оны Қайдетов жедвеліне кірсетмек қалды. Хатырлатамыз, археологлар таш көпірні Қарасу базар районында таптылар. Бахчисарайдаки Хансарай зеречилер үчін 3 күнге октябрінің 30-ндан ноябрінің 2-сіне қадар қапатылажақ. Бұл медени тарихи комплексінің 100 жылдығына бағышланған азырланулар іле бағылы. Бұнен бір сырада музейнің шахси сайтында хабер етілеки ноябрінің 4 күні Хансарайға кіріш бедава олажақ. Шымдалек бұл эпсі мәлімат саат 21.30-да есе кележе хабарлер информацион программасының Нелиман Тарсинвеле қачырманыз. Эвлеріңіз гердайым, эй хабарлер келсін, көршімек үзіре сағылықпен қалыңыз.